Бүгін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенті Дидар Болысбектің өліміне қатысты кезекті сот отырысы өтті. Осы жылы процеске медициналық сараптама жүргізген сарапшы Байсадықов Мейіржан мен атышулы істі тергеген тергеуші Олжас Байбеков шақыртылды. Олардың келуін судьядан жалғыз күдікті Тойчебеков Асамовтың адвокаты сұраған. Өйткені сот отырысы кезінде төбелесті көрген куәгерлердің жауаптары айнаға тесіз бірдей екендігі анықталған болатын. Тіпті ондағы орфографиялық қателіктер де қайталанады. Оны тергеуші техникалық қателіктің кеткенімен түсіндірді. Сөзінше ол куәгерлердің әрқайсысынан жеке-жеке жауап алған. Ал адвокаттың қойған сұрақтарына есімде жоқ деп жауап берді. Бір бала ажал құшып, екінші бала тағдыр шешілен деп терген кезде техникалық қате кетуі мүмкін емес. Біріншіден, екіншіден естен шығу мүмкін емес. Өйткені бұл кішкенеген оқиға емес. Бұл бүтін Қазақстанды дүрлікіп тұрген оқиға. Талап етем. Бұл жерде болған барлық балаларының жауап беруін талап етем. Өйткені олардың қатысы болған істі менің балама артып отыр. Сондықтан келесі отырыстарда балам денсаулығы жақсы болса, Құдай қаласа, тергеушіге қалай мойындатқандардың барлығын айтып береді. Еске сала кетсейік, 12 сәуірге қараған түні Қазақ ұлттық аграрлық университетінің жатақханасында 20-дан астам бала арасында төбелес шыққан. Кейін белгілі болғандай, жоғары курс студенттері бірінші курс студенттерінен ақша бопсалаған. Нәтижесінде бірінші курстың ізденушісі Дидар Болысбек оқиға орнында қайтыс болған еді. Сот сараптама нәтижесіне сәйкес 17 жастағы жігіттің кеуде тұсына тиген ауыр соққы жүректің тоқтауын алып келген. Жұртты елеңдеткен оқиғада жалғыз күдікті ретінде екінші курс студенті Тойчебек Асамов танылған. Десе де ол әлі кінәсін мойындаған жоқ.